Бүгін 4 маусым халқымыз үшін ең қастерлі мерекелердің бірегейі деп айтсақ болады. Мемлекетіміздің айшықты белгілері, мемлекеттік рәміздеріміздің туған күн деп айтақ артық емес. Мен үнемі айтам, әлемде 6000-ға жуық ұлт бар деп есептесек, тілі бар елде. Соның ішінде мемлекет болу бақытына ие болған 200-ге жетпейтін ғана мемлекет бар. Ойлап қараңыз. Әлемде аумағы жөнінен 9-шы орында алатын Алтайдан Атырауға дейін созылып жатқан ұлан ғайыр даланың төскейінде біздің мемлекетіміздің іргетасы қаланып келе жатқанына сан мыңдаған жылдар болды деп айтсақ артық емес. Ал енді жаңа Қазақстанымыздың іргесі қаланғанына 30-31 жыл. Біздің рәміздеріміз сол жаңа мемлекетіміздің, жаңа Қазақстанымыздың айшықты ең асыл бейнесі. Жер шарының қандай түкпіріне барсақ та, көптеген мемлекеттердің ішінде біздің туымызды көрген кезде жүрегіміз елжіреп, қашанда отанымызға деген бір үлкен мақтаныш сезімі, сағыныш сезімі, бір қуаныш сезімі бойымызды кернеп тұратындығы жасырын емес. Талай сан салалы әлемдік додаларда біздің спортшыларымыз жеңіске жетіп, көк байрағымыз көтеріліп, біздің әнұранымыз шырқалған кезде жүрегіміз тебіреніп, көзімізге жас келген тұстар аз емес. Бұл үлкен мақтаныш. Бұны бағалай білуіміз керек, бұны қастерлей білуіміз керек. Жаңа айтып өткеніндей, мемлекеттікке қол жетпей жүрген қаншама ұлттар бар. Біздің мемлекетіміз бар, біздің ел таңбамыз бар, біздің мемлекеттік айшықты рәміздеріміз бар. Бұл ең үлкен бақыт. Бұл ең қастерлі ұғым. Өздерінің мемлекеті жоқ, сан жағынан көп бірнеше ұлттың өкілдерімен кездесіп қалған кезде сіздердің тәуелсіз мемлекеттеріңіз бар, сіздердің көк байрақтарыңыз бар, қандай бақытты елдің адамдарысыңдар деп айтқан кезде сол сәтте үлкен мақтанышпен өзіміздің еліміз үшін, өзіміз үшін, отанымыз үшін, біздің өсіп келе жатқан жастарымыз үшін бір қуаныш сезімі талай бойды кернеді. Арман мыңдаған жылдардан кейін де осы біздің ұлан ғайыр даламыздың төскейінде халқымыздың саны ұлғайып, өскелең ұрпағымыздың барлығы саналы болып өсіп, ел мен жұрттың мақтанышы болып, әлемдік көптеген додаларда ең биік тұғырдан көрініп, біздің көк байрағымыздағы желбірей берсе екен деген арман. Біздің байрағымыздың түсінің өзін қарап тұрсақ, тек қана бейбітшілікке негізделген аспан көк және әдеміліктің, сұлулықтың, тазалықтың біздің сонау сақ дәуірінен бері келе жатқан алтын түстес әдіптермен жасақталғаны, өрнектелгені көңілге үлкен қуаныш білдіреді. Маған қаншама елдің туларының ішінен өз туымызды көрген кезде маған ең әдемі ту, ең бір бейбіт сүйгіш елдің туы біздікі секілді болып көрінеді. Әр елдің азаматына солай болып көрінеді өздерінің тулары. Бірақ осы мақтаныш сезімі біздің әрбір жастарымыздың жүрегінде алаулап тұратындығына ешқандай шүбәм жоқ. Менің Қазақстаным шындығында да бір әр қазақтың жүрегін тебірентетін, әр азаматтың, еліміздің отан сүйгіс азаматының көңілін шарықтататындай бір құдіреті бар, күші бар, қуатты ән. Бұлай қараған кезде жатталуы оңай, құрылымы жеңіл, бір оңай ән сияқты болып көрінеді. Ал шындығына келгенде сөздерінде де, әуенінде де бір керемет қажырлы күш, салмақ бар. Сосын бір әуенінің құрылымында адамның жүрегін селт еткізетіндей бір құдірет бар. Ән ұран мәртебесін 2006 жылы алғанға дейін бұл әніміз әр қазақтың дастарханының басында, әр қазақтың қуанышында, әр мектеп жасындағы балалардың репертуарында, әрбір студент жастардың орындауында шырқалып жүрген дүние болды ғой. Жалпы бұл әнұран болып қабылдану себебі де жалпы халықтық сипатқа ие болғандықтан, соны бір рәмізге айналдырып,
бір саяси сипат беру мән мағынасы сонда жатыр ғой деп ойлаймын. Шындығында да бүкіл қазақтың басы біріксе, жиналып айтатындай бір өзіндік құдіреті бар керемет дүние. Ал енді әсіресе шетелде жүрген кезде көптеген жарыс додаларында елдің барлығы әнұранға құрмет көрсетіп тұрып, әсіресе біздің азаматтарымыз жүрегіне оң қолын қойып тұрып, бүкіл болмысыменен жан жүрегін иідіріп тұрып әнді шырқаған кезде отанын сүйетін әрбір азамат тебіренетіндей керемет дүние. Сондықтан да менің қуанатыным қазіргі өсіп келе жатқан өскелең ұрпақ мектеп балаларының әрбір сабақ басталардың алдында немесе мектептің ең алғашқы жұмысы басталатын кезде бүкіл мектептегі оқушылар оң қолын жүрегіне қойып тұрып, мектептің жиылысында немесе мектептің линейкаларында тұрып ән шырқаған кезде бойың шымырлайды. Не деген керемет. Балалар соны кішкентайынан бастап бойына сіңіріп өссе, отанға деген құрметі арта беретіндігіне кәміл сенімдімін. Мен бір рет әлеуметтік желіден ертеңгісінен де ұйқысын қимай оянбай жатқан 3 баланы көрсетеді әкесі. Әй балалар, тұрыңдар, бір жаққа барамыз, таң атты деген біраз сөздермен оята алмай жатыр. Сосын әкесі таңғы 7-нің шамасы болса керекті, тұра қалып, әнұранның алғашқы сөздерінен бастап, алғашқы жолдарынан бастап айта бастап еді. Жаңағы 3 бала көздерін тырмалап ашып, кәдімгідей іш киімшең, кішкентай бүлдіршін балалар ғой, тұра қалып, қолдарын жүректеріне қойып, қоса шырқап жатыр. Анау не деген керемет нәрсе. Балалардың отансүйгіштік қасиеті сол әнұранмен бірге оянып жатыр. Соны көрген кезде тебіренбеген адам жоқ шығар деп ойлаймын әлеуметтік желінің ішінде. Сонда қаншама пікір қалдырған адамдардың сөздерін тыңдап шыққан кезде бір өркенің өссін, болашағың нұрлы болсын, біздің еліміздің болашақ патриоттары, керемет азаматтары, болашақ көшбасшылар мінекей осындай деген жақсы сөздерді айтыпты. Жақсы сөз жарым ырыс. Болашақта сондай балдардан біздің керемет азаматтарымыз өсіп өнетіндігіне кәміл сенеміз. Өйткені елдің болашағына сенетін, елдің болашағына үлкен құрметпен қарайтын азаматтардан жақсылық күтуге болады. Сондықтан да осындай әннің құдіретін бойына сезініп, керемет сіңіріп өскен ұрпаққа да, соны сіңіре білген ұстаздарына да, ата-аналарына да, қоғамға да үлкен бір алғыс айтуға болар еді. Димаш енді осында оқып жүрген кезде студенттік сахналарында және әртүрлі концерттік жобаларда айтып жүрді. Оның ішінде ең көңілге ыстығы Лас-Вегасте өткен біздің халықтың батыры, керемет азаматы, біздің елдігімізді айшықтап жүрген жігіттеріміздің бірегейі Геннадийдің, Головкиннің жекпе-жегінде ән шырқағаны. Өзінің 3 күннен кейін Алматыда жеке концерті болайын деп жатқанына қарамастан, сол Геннадийдің жарысына барып, бір қолдау көрсетіп қайтайын, әнұранымызды орындап қайтайын деп, соған барып, айтып, тебіреніп, халыққа ұсынды. Менің қуанатыным, халықаралық деңгейде көптеген азаматтар сол әнұранның орындалуына, әнұранның құрылымына өте жақсы баға беріпті. Бұл ел үшін мақтаныш, бұл бір адамның ғана қуанышы емес, бүтін тұтастай елдің, өскелең ұрпақтың қуанышы, мақтанышы. Сондықтан да әрбір жастарымыз біздің әнұранымызға, біздің рәміздерімізге деген бір құрметі айрықша, ерекше болса екен деген тілегім бар. Сыртқа шыққан кезде әрбір өнер адамы өзінің елінің әнін, мәдениетін, табиғатын, тағы да басқа әлемін көбірек насихаттап, көрсеткісі келіп, мақтаныш сезімінен елге жұртқа ұсынғысы келеді. Енді Европада, Азияда, Америкада, біраз елдерде Димаштың жеке концерті өтті. Осы орайда біз
концерттің жобасын жасаған кезде, сценарий құрылымын жасаған кезде Димаш міндетті түрде біздің еліміздің ең көрікті жерлерін, қалаларымыздың әдемі тұстарын, соның барлығын контентке қосып, сценарийдің ішіне енгізіп, міндетті түрде оның ішінде біздің елтаңбамыз, біздің жаңағы туымыз көрінетін тұстарды қатты қадағалап, соны енгізуін бақылап отырады. Ол енді барлығымыздың бақылауымызды, өйткені әрбір азамат сыртқа шыққан кезде біздің еліміздің, елдігіміздің қандай екендігін басқа жұртқа бір паш етіп, сол арқылы мақтаныш сезімін, еліне деген құрметін көрсе екен деген мақсатты алдына қояды. Сондықтан қаншама концерттерге барып, бір мынадай сәт қатты есімде қалыпты. Америкаға барған кезде Димаштың жеке концерті өтіп, сол кезде қазақтың күйлерінен жиынтық бір попури орындалатын болды. Димаштың қасындағы достары, менің кішкентай екінші балам барлығы сахнаға шығып, сосын үлкен экрандардан біздің туымыз көрінеді. Ойналып жатқан кезде халық толған концерттік стадион және күмбірлеген қазақтың күйі ойнап жатыр. Сосын Димаш бір ұсыныс жасады. Біздің қазақтың туы көтерілген кезде қазақтың домбырасы биікте тұрса деп, сосын режиссерға ұсыныс айтып, ортада плунжер дейтін құралдар бар. Димаш отырған орындық бүйтіп орыннан 3-4 метрге көтеріледі бүйтіп. Соның үстінде ту тұрады. Яғни біздің домбырамыздың үні және туымыз бәрі астасып, жер шарының екінші бөлігінде, басқа елде болып жатқан үлкен концертте біздің ән күйіміз, біздің рәміздеріміз көрсетілген кезде менің қуаныштан көзіме жас келді. Өйткені ел үшін мақтаныш, елге деген құрмет, ел бір үйдің ғана баласы деп қарамау керек. Сахнаға шығып жатқан Димаштың өзі, Димаштың достары, барлығы елдің атынан Қазақстан дейтін мемлекеттің өнерін көрсете отырып, біздің туымыз көтерілген сәт, ол ең үлкен құрмет, ең үлкен қасиетті сәт. Сондай сәттер көп болса екен деп тілейміз. Сондықтан енді елін сүйетін, отанын сүйетін әрбір азамат, жастарымыз сыртта жүрген кезде үнемі оқуда болсын, қонақта жүргенде болсын, біздің елдігімізді насихаттап, жаңағыдай жақсы жақтарымызды көрсете отырып, біздің рәміздерімізге үлкен құрметпен қарап, жүрген жерінде сувенирлік формадағы біздің еліміздің нышандарын барған жеріне сыйға тартып жүрсе екен деген ниеттеміз. Өйткені соның барлығы насихат. Бізде кішкентайынан бастап біздің рәміздеріміздің аяқ асты болмауын балалар санасына сіңіріп өседі. Құдайға шүкір, біздің елімізде туға да, елтаңбаға да өте құрметпен қарайтын жастар өсіп келе жатыр. Сондықтан да мемлекеттік тұрғыда заңменен қорғалған біздің рәміздеріміз тек қана асқақтап биікте тұрса екен деген тілегім бар. Енді сөзімді қорытындылай келе айтатыным, бүгінгі 4 маусым әрбір қазақ үшін қастерлі, әрбір қазақстандық үшін қастерлі, мемлекетіміздің, еліміздің, елдігіміздің бір айбынын асқақтататындай ең құнды мерекелердің бірі ғана емес, бірегейі. Сондықтан да бүгінгі күні әрбір шаңырақта тек қана шаттықты күндер көп болса екен, әрбір шаңырақта жеңісті күндер, жемісті күндерді тойлайтын думанды сәттер көп болса екен, еліміздің төскейінде тек қана жеңімпаз болып келген жастардың құрметі үшін көтерілетін көк байрағымыздың биіктейтін сәттері көп болса екен деген, әрбір мемлекеттік сапармен келген шетелдің азаматтарын тек қана құрметтеп қарсы алған кезде телеэкрандардан басқа елдің рәміздерінің санында біздің мемлекеттік рәміздерімізде жарқырап көрініп тұратын сәттер көп болса екен деген тілегім бар. Біздің аспанымызды ешқашан бұлт шалмаса екен. Жалпы адамзаттың барлығы бейбіт өмір сүріп,
әрбір мемлекеттің байрақтары тек қана бейбіт күнде әдемі спорттық додаларда ғана желбіреп көрініп, саяси ареналарда тек қана бір-бірімен жақсы келісімге келген сәттерде ғана жарқырап көрініп, әнұрандары тек қана бір-біріне деген құрметтен орындалып, шырқалып жатса екен деген тілегім бар. Бүкіл адамзат аман болсын, еліміз аман болсын, Қазақстанымыз мәңгілік жасай берсін. Мереке құтты болсын ағайын.